Hey достар, сіздерге бір гейминг зат, менің арнама қош келдіңдер. Бүгінгі видео бізде көпшілігіңіздің жақсы көретін видеоларыңыздың бірі 24 сағат деп аталады. Яғни бүгінгі видеода біз не істейміз? Әрине, видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біз 24 сағат бойы, яғни мен интернетсіз өмір сүретін боламын. Жер қызық болатынына сенімдімін. Олай болса, видеоның тақырыбына көшейік. Интернеттің жоғы кенін сендерге былай доказать етейін. Мінекей, интернет қосылмайды, және оның ана жердегі тоғы өшіп тұр. Мына оның тоғы емес, оның тоғы басқа. И мына өшіп тұр, және біздің телевизорда жасамайды. Шымпысып не істерімді білмей жүрмін. Сондықтан мінекей 24 сағат интернетсіз деген видео түсіріп жатырмын. Ал енді біздің істейтін затымызды ары қарай көшейік. Мінекі көріп тұрғандарыңыздай мына жердің барлығы және мына жерде шашылып жатыр, сондықтан біз қазір жинайтын боламыз. Мінекі мына жерлерді жинап қойдым. Мінекі барлығы жақсы, және енді біздің келесі бөлмемізге кеттік. Менің бөлмеме кіретін болсақ, бұл жерден біз сразу жерде жатқан мынандай қағаздарды көреміз. Бұл не қағаз десеңіздер, бұл менің географиядан билеттерім. Мынау менің кітаптарым, ана жерде карта жатыр, мына жер мынандай. Столдың үсті мінекей бес порядок, ойыншық, мынаның үсті байып, ше шашылып жатыр, мінекей мынандай. И қазір мінекей былайынан көрсетейін. Мынау барлығы менің бөлмем. Кім рум тур қалады? Мінекей. Егер де тағы да дұрыстап рум тур қаласаңыздар, астына жазып кетіңіздер. Ал енді қазір біз уақытымызды өткізу үшін мына жердің барлығын жинайтын боламыз. Мен жерде мынандай кішкентай қағаздар бар. Мынау мен, мынау Кендалл Дженнер, мынау Ривердейлдің касты. Ариана Гранде, короче, мен жерде әртүрлі суреттер бар. Науда мен, мінекей. Киноға кіретін билеттерді жинаймын, мінекей. Нау менің барлық киноға кірген билеттерім. Бұл жерде бәрі емес, жалпы қала сақталып қалғанда, яғни осыларды мен коллекционировать етем. Мынау менің барлық барған киноларым, мінекей. Негізінен бұлар көп, просто жартысы жоғалып қалды. Және мынаны не десеңіздер, бұл бізде слайм. Бірақ бұның исі жаман, бір, екі, үш. Мінекей мына жерді былайынан жинадым, әрине керемет қылып емес, но более-менее манағы қарағанда качество онша емес болуы мүмкін, өйткені жарық жоқ. Мұндай жұмыстан кейін біз не істеуіміз керек? Әрине су ішуіміз керек. Және мен мана ішім пысып, бірінші рет пирог жасап көрдім, және мен оны видеоға түсірген жоқым, қалай жасап жатқанын өткен мен бұл видеоны түсіремін деп ойламадым. Мінекей қараңыздар, мынандай болып шықты. Әрине түрі керемет емес, енді бірақ дәмі жеуге болады. Менің телефонымда бір ойын бар, және мен қазір где-то бір жарты сағаттай сол ойынды ойнай тұрамын. Ол интернетсіз ең бастысы, және соны ойнап болғаннан кейін мен экзамендерге дайындалдым. Менің түсіріп жатқан челленджім ол қайта жақсы, яғни 24 сағат интернетсіз, ал егер де 24 сағат ұялы телефонсыз болса, онда мен вообще білмеймін қалай өмір сүретінімді, мен просто бүйтіп елеп бүйтіп жындықсап отыратын шығармын. Мен өзім манағы айтқан ойымды ойнап болдым, енді қазір мен көріп тұрғандарыңыздай мына бір керемет, менің болашағыма маңызы зор емес кітапты оқитын боламын. Және мен бұның ішінде мынаның барлығын оқыдым әрине. Енді осыны қазір қайтадан қайталайтын боламыз, өйткені екі күнге менде экзамен басталады. Достар, біздің үйде мынандай роллтон бар екен, и мен бұны қазір бірінші рет шикілі жейтін боламын, көп жылдан, көп айлардан бері. Достар, бүгін бізде келесі күн, және қазір сағат бізде 10 болды. Мен бұл видеоны мен кеше сағат 4-терде бастадым. Және 4-ге дейін осы видеоны түсіремін, да сосын салуым керек. Бірақ мен қалай салатынды білмеймін, өйткені үйде интернет жоқ. Сондықтан далаға шығып, или же қалаға барып, бесплатно Wi-Fi жерлерді барып тауып видеоны салу керек. Бірақ оны әлі ойланбаймын. Ал қазір мен өзімнің басқа айналысатын істеріме айналысамын. Бізге ертең бірінші күні экзамен болады географиядан. Содан кейін 3 күннен кейін бізде орыс тілден болады. Вот орыс тілі ең қиыны мен үшін, өйткені бұл жақта сіздер ережелер жаттау керексіздер.
міне мынаның барлығын жаттау керек. От, үйді жаттау секілді. Бұл ереже ешқандай өзгертіп айтуға болмайды. Сондықтан бұл ең қиыны. Және қазір мен өзімнің бір кітапты оқиын деп жатырмын, екі мынандай куриный бульон. Мен бұның барлығын оқып тастадым, бірақ енді қайтадан оқиын деп жатырмын, өйткені басқа айналысатын іс жоқ, ал экзамендерге дайындалғым келмейді. Және егер де мынандай кітапты көрсеңіздер, бір жақтан куриный бульон деген бағыттарыңыз алыңыздар, яғни бұл не туралы десеңіздер, онда бұл жақта бізде 101 история бар. Адамдардың басынан өткен оқиғалар, олардың қиындықтан өткен жайлы, өмірлік қиындықтар жайлы, яғни бұның ішінде адамға берілмеу жайлы, өзіңнің арманың жету жайлы, короче мотивация, вдохновение беретін кітап көрсеңіздер алыңыздар. Және аты куриный бульон деген, ол тамақ жайлы емес, яғни куриный бульон для души деп аталады. Мінекей, Мынаны оқып болдым, енді қазір мен ағылшынға дайындалайын деп жатырмын. Яғни менде мынандай ағылшыннан кітап бар, ішінде 200 мынандай тема бар. Соның ішінен біз былайынан керек затымыз оқимыз. Мысалы, мына жерде моя комната дейтін, my room деп тұр қазір. И мына жерде менің мектебім жайлы, яғни ағылшыншасы, сосын орысшасы. Мынаны оқыдым, бәріне мен бір екі үш темада. Ал енді мен қазір окончательно мына географияға дайындалатын боламын. Өйткені ертең таңертең менде бұдан, сізге миллион рет айтқан шығармын, менде бұдан ертең экзамен болады. Өзімнің өмірімде айналыспаған іспен сурет салайын деп отырмын, өйткені интернет жоқ и мен қатты ішім пысады. Мына скетчбукті алғаныма менің где-то бір айдан асқан уақыт кетті, бірақ мен оның ішіне әлі сурет салмадым. Жап жаңа бір сурет салдым, қазір сендерге көрсетейін оның ішінде қандай зат бар екенін. Мынандай сурет салдым, мынау ең менің өмірімдегі ең жаман сурет, уродливый, сондықтан мән бермеңіздер, просто ішім пысқан сала салдым. Достар, қазір мен осы бұл видеоны аяқтайын деп жатырмын, өйткені менде басқа істейтін ісім жоқ. Осы видеоны монтаждап және қалаға шығамын, бесплатно интернет іздеймін және осы видеоны салып жүремін. Егер де осы видеода біз 2000 лайк жинайтын болсақ, алда тағы да 24 сағатпен байланысты челлендж жасалатын болады. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнасаң жоғары бағасын басып, менің арнама тіркеліп, колокольчик басып кетуді ұмытпаңдар. Және де менің инстаграмыма тіркеліп кетіңдер. Видеоны қарағандарың үшін